Жыл 12 ай жасыл түстің өрнегі, сұлу шырша таң қалдырған пендені. Тамырына балташа бар шыршаның жаңа жылмен құттықтама сен мені. Мұсылманмын, құбыласы жердегі, Қағбатулла Мекке деген төрдеді. Қағбаны емес айналдырған шыршаны, жаңа жылмен құттықтама сен мені. Қытайларға санап берген теңгені, от жашуда еріккеннің ермегі, от жашумен оттегімді ластаған, жаңа жылмен құттықтама сен мені. Тәкаппар ғып пісіретін кеудені, көр азапқа себеп болар көрдегі, шайтан судан ішіп тұрып тоз тайтар, жаңа жылмен құттықтама сен мені. Алла жалғыз тумады да өлмеді, Иса оның баласы емес пенде еді. Туған күнін тойлайтұғын Құдайдың, жаңа жылмен құттықтама сен мені. Ұзақ болды бұл қауіптің төнгені, не ол десең баяндайын кел бері. Қағба емес шырша айналды қазақтар, ұят болды имансызға ергені. Аяз ата арманымды орында деген сөзді жас балалар ерледі. Шампан атып арақ ішіп үлгендер, қуаныш деп билеуменен терледі. Соқыр болып салюттардан біреулер, бұрынғыша кең дүниені көрмеді. Аяқ алып жүре алмайсың ол күні, тасталынған қоқыстардан жердегі. Иса Құдай туылған ғой деп жүрген орыстардың мерекесі сенгені, істер үшін дәл осылай жасалған, не болады жағдайымыз көрдік. Түсінерсің бұл сөзімді замандас, мен өзіңді еш ренжіткім келмеді. Біз тойлайтын мереке емес жаңа жыл, емеспіз біз шайтандардың ермегі. Айттарым бар, тәуелсіздік наурыз бар, сол күндерің жаңа жылдан кембеді. Әй, бірақта жаңа жылың озуда біраз болды, жемісінде көргелі. Бір Алладан тілеттірмей тілекті, азғындатты ол мереке пендені. Дед Морозбен теңестіру Құдайды, ол шайтанның бізге салған өрмегі. Өз салтыма, хақ дініме берікпін, бос мереке жүрегімді жеңбеді. Мен қазақпын, мұсылманмын, сондықтан жаңа жылмен құттықтама сен мені.